Армысыздар, сіздермен бірге диаспорас. Бұл кезекші бөлім бағдарламасы. Төтенше жағдайлар, атышулы істер, қылмыстық тергеу мен заңдағы өзгерістер. Осының бәрі алдағы 5 минут бойы. Біздің бағдарламада. Қылмыстық бизнестің жолы кесілді. Алматы қаласы мен Алматы облысында есірткі сатқандарға қарсы операция жүргізілді. Бопсалап келген, үш қаланың тұрғындарының үрейін қашырған жалған полицейлер ұсталды. Абайлаңыз, мұз, Абай облысының полицейлері Қытай азаматын құтқарып қалды. Жамбыл облысында қылмыстық топ ұсталды. Олар ұзақ уақыт бойы полиция мен прокуратураның бақылауында болған. Алты адам Алматы және Алматы облысында гашиш жеткізетін арналарды ұйымдастырған. Операция екі өңірде бір уақытта жүргізілді. Жедел топ 5 килограммнан астам гашиш пен 1 килограмм марихуананы тәркіледі. Барлық алты адам уақытша ұстау изоляторына қамалды. Топ пен есірткі сақтау, тасымалдау және сату фактісі бойынша тергеу жүргізілуде. Жалған полицейлер еліміздің бірнеше өңірінде тұрғындардан ақша бопсалаған. Жыл басынан бері ішкі істер министрлігі өздерін құқық қорғау органдарының қызметкеріміз деп таныстырып жүрген 14 алаяқты ұстады. Сонымен қатар олар қамқорлық көрсетеміз деп қорқытып, ай сайын 1,5 миллион теңгеге дейін ақша алып отырыпты. Шымкентте бір топ адам алдау және бопсалау арқылы ай сайын осындай соманы жинап келген. Ақтөбеде екі жас жігіт полиция қызметкерлері ретінде екі қала тұрғынына шабуыл жасап, 300 мың теңгесін тартып алған. Қонаев қаласында да ұйымдасқан қылмыс пен күрес басқармасының қызметкерлері Алматы облысының екі тұрғынын ұстады. Олар өздерін жедел уәкіл ретінде таныстырып, бір жігіттен 500 000 теңге бопсалаған. Операция барысында жалған қызметтік куәліктер, құжаттар мен формалық киімдер тәркіленді. Күдіктілер қамауға алынды. Айта кету керек, заманауи технологиялар алаяқтарға ықтимал құрбандар туралы әртүрлі ақпаратты оңай алуға мүмкіндік береді. Бұл олардың қылмыстық схемаларын сенімді етеді. Қылмыскерлер адамдарды манипуляциялау үшін психологиялық әдістерді қолданады. Жалған полиция қызметкерлерін ұстау бұл қауіпсіздік мәселесі ғана емес. Азаматтардың құқықтарын қорғауды маңызды бөлігі. Азаматтардың қырағылығы мұндай қылмыстардың санын едәуір төмендетуі мүмкін. Ішкі істер министрлігі кез келген заңсыз әрекеттер туралы полицияға дереу хабарлауды сұрайды. Ақмола облысында құрамында алтын бар материалдарды заңсыз өңдеу дерегі анықталды. Полиция Заводской ауылындағы екі жасырын цехті әшкереледі. Тергеу барысында алты сату қондырғысы, жеті электр қозғалтқышы, екі жуу үстелі және 30 қап шикізат тәркіленді. Қонаев қаласында жергілікті тұрғын бірнеше рет қоғамдық тәртіпті бұзған үшін әкімшілік қадағалау алынды. Полиция қажетті дәлелдерді жинап, қалалық сотқа өтініш жіберді. Өтінішті қарастырған сот құқық бұзушыға 6 ай мерзімге әкімшілік қадағалау орнату туралы шешім шығарды. Сонымен қатар құқық бұзушылықтарды қайталамас үшін оған шектеу қойылды. Абай облысында да ауа райының қолайсыздығына байланысты жүк көлігі желден шығып кетті. Рөлде отырған Қытай азаматы көлікті басқара алмай қалған, жол тайғақ болған. Ер адам Ресейден өз еліне қайтып бара жатқан көрінеді. Оған өңір полицейлері көмек көрсетті. Олар арнайы техниканы шақырып, жүк көлігін қауіпсіз жерге шығарды. Астанада 5 жасар қыз баланың аяғы жылыту батареясына қысылып қалды. Оған көмекке төтенше жағдайлар департаментінің құтқарушылары келді. Қыздың қанша уақыт осындай күйде болғаны белгісіз. Құтқарушылар астаналық кішкентай тұрғынның аяғын зақымдамай босатты. Алақтөбелік құтқарушылар алапат өрттің алдын алды. Сауда үйінің қасындағы құрылыс қоймасы өртеніп, 30 шаршы метрді жалын шарпыған. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ деп хабарлады төтенше жағдайлар министрлігі. Ақтөбеде мысық 5-ші қабат деңгейіне көтеріліп ағаштың басында 2 күн отырған. Жергілікті тұрғындар өз бетінше көмектеспек болғанмен нәтиже шықпаған. Кейінен үй иесі 112-ге хабарласыпты. Жедел құтқару жасағы көмекке келді. Баспалдақпен олар мысықты жерге түсірді. Осымен жаңалықтар лейтімі. Сақ болыңыздар, заң бұзбаңыздар және біздің жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар. Келесі кездескенше.